At ер қанаты. Аңыз әңгіме. Адам ата пейіштен қолған кезде жерге төрт көзді қанатты пырақпен түскен екен. Бейтаныс мекен адамның жүрегіне үрей салады. Пырақ пейішке қайта көтерілмек болғанда адам жалынан құшақтап жібермей қояды. Уа жасаған ием, мен жат жерден қорқып тұрым, жаныма пырақты сергет дейді жалынып. Тәңірісі, әй пырақ, адамның қанаты жау тисе қорғаны бол, адал қызмет ет деп пырақты жерге қалдырады. Ат амалсыз көнеді, қанаты түсіп қалады, қанатындағы күш қайраты аяғына ауысады. Пырақ жерге үйрене алмай, жұмақтан сап жылай береді екен. Көп жылағаннан төрт көзінің екеуі суалып көрмей қалады. Аттың маңдайындағы көзге ұқсас шұңқырлар құрғап қалған жанардың орны деседі. Содан бастап ат адамның ажырамас серігіне айналады. Ат ер қанаты деген сөз содан қалыпты.